Кайырлы күн достар, дәмі тіл үйретін өлпілдек бәліштің рецебімен бөліспекпін. YouTube каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып, сө деп таңдап қойыңыздар. Бұл бәлішке мен осындай аштыққа қолдандым. Аштықының құрғақ түрін қолдансаңыздар да болады, описанияға грамдарын жазып кетемін. Жылы сүтке аштықаны қосып, араластырып, оған қант, жұмыртқа, сұйық май, кішкене ғана ванилин немесе ванильді экстракт қосамыз. Жақсылап араластырып, тұз қосамыз. Бөлме температурасындағы жұмсақ сармайды қосып, ұнды біртіндеп қосамыз. Қамыр қолға жабыспайтындай жұмсақ қамыр илейміз. Қамырды шамамен 10 минуттай илейсіздер, сол кезде бәліш жұмсақ болып шығады. Илеп болған қамырымызды жақсылап сұйық маймен майлап алып, ауа өтпейтіндей етіп, бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Қамыр көтерілуі керек. Шамамен 1-1,5 сағатқа қойып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Жүгері крахмалы мен қантты жақсылап осылай араластырып аламыз. Шиеге жүгері крахмалы мен қантты қосып араластырып отқа қоямыз. Шиенің сүйегі жоғын пайдаландым. Салмамыз қою болғанша осылай қайнатамыз орташа отта. Енді көтерілген қамырды пергаменттің үстіне аздап ұн себе отырып, оқтаумен жаямыз. Қамырдың формасының дөңгелек болуына аса мән беріңіздер. Жайып болған қамырдың үстіне осылай тәрелкемізді қоямыз. Тәрелкенің шетінен қамырдың шетіне дейінгі аралық шамамен 5 см болу керек. Үстіне кішкене басамыз. Сол кезде тәрелкенің ізі қалады. Сол кезде тәрелкені алып, ені шамамен 1 см болатындай етіп, осылай кесіп шығамыз. Қамырдың шеттерін осылай қайырып, видеодағыдай етіп жасап шығамыз. Қолымызбен осындай бітеген жерлерімізді жақсылап басамыз. Енді расстойкаға бетін жауып, жарты сағатқа қалдырамыз. Қамыр тағы да кішкене көтеріледі. Қамырдың шеткі бөліктеріне жұмыртқаның сары уызын жағып шығамыз. Енді суыған салмамызды үстіне осылай құйып, салманы тегістеп шығамыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 30-40 минуттай қызарғанша пісіреміз. Мінекей біздің бәлішіміз пісті, және суығаннан кейін барып бәлішті кесетін боламыз. Бұл бәлішке шиенің қышқылдамы өте керемет үйлеседі. Жасап көріңіздер. Видео ұнаса достарыңызға поделиться етіп, лайк басып, пікір қалдырып қойды ұмытпаңыздар. Арнамда бұдан да басқа көп рецептер, тегін мастер-класстар бар. Кіріп көріңіздер. Жайларыңыз тәтті болсын.